алматыда бес адамды өлтірген игорь дужновтың ісі сотқа жіберілді істі қылмыстығы істер жөніндегі мамандандырылған аудан аралық соты қарайды еске салайын игорь дужнов былтыр қыркүйек айында үйін босатуды сұрағандарға оқ жаудырған салдарынан екі полицей сот орындаушысы үйдің жаңа және, және оның танысы қаза тапқан күдіктінің отбасына тиесілі үй банкке қарыз болғаны үшін сатылған бұрынғы қожайын сот шешімімен келіспей көшкісі келмеген сот жаң пайдасына шешім шығарған дужнов ұсталып тергеу изоляторына қамалған еді оның үстінен адам өлтіру және құқық қорғау органдары қызметкерінің жеке өміріне қол сұғу бабы бойынша қылмыстық іс қозғалған кінәсі дәлелденсе 20 жылға бас бостандығынан айырылуы мүмкін